Қайырлы күн, құрметті біздің көрермендер, тыңдаушылар және біздің подкастқа жазылған әріптестеріміз. Бүгін біз осы 2025 жылғы бірінші өзіміздің подкастымызды жазуға дайынбыз және де қош келдіңіздер. Келген жаңа жыл бәріңізге құтты болсын, әр істеріңізге сәттілік болсын. Біздің подкаст тамырлас деп аталады. Біріншіден біз бір-бірімізге жақындығымызды іздейміз. Және де әртүрлі болсақ та, бірақ бәріміз бір елдің азаматы деп бір-бірімізді тани жүрейік. Осы мақсатта бүгінгі біздің қонағымыз студияға келіп отырған және де бүгінгі әңгімемізді бастайтын ол Геннадий Шиповских. Енді бұл азаматпен меніңше біразыңыз таныссыздар. Өйткені белгілі біздің ассамблеяның мүшесі, сонымен қатар қазіргі таңда осы үлкен саяси қызметті атқарып жүр. Сенаттың депутаты, кезінде мәжіліс депутаты болған. Бірақ негізгі Геннадийдің еңбек жолы қарапайым жұмысшыдан басталған. Бұл меніңше бүкіл Қазақстанға мәлім нәрсе. Бірақ дегенмен бүгін әңгіменің басын Геннадийдің өзінен бастайық. Көп рахмет сізге біріншіден біздің подкастқа келгеніңізге және өзіңіздің тарихыңызбен бізді тағы бір таныстырсаңыз. Өйткені әр жыл өткен сайын әр адам өзінің өткен жолын бір саралайды. Жылдың басы, сондықтан осы жыл басында тағы бір есіңізге салып қояйық. Армысыз, құрметті Айгүл Кәкімбекқызы, сізге рахмет. Осындай керемет тамырлас атты подкастқа біз бүгін қонақ болып келіп отырмыз өзіңізге. Арасында да біз енді өздеріңіздің сонау кезіне түсірілген бірқатар орысша выпуск шығарылымын барлығы көргенбіз. Түрлі қонақтар келіп өзіңізбен сырласып, жақсы бір диалог құрып, ол бір елге пайдалы бір ақпарат береді. Сондықтан да біз де бүгін осы өздеріңізге қош келіп жатырмыз. Рахмет. Расында енді көп адам мені дәл қазіргі сәтте мынау парламент сенатының, парламент мәжілісінің депутаты ретінде, ассамблеяның мүшесі ретінде таниды. Бірақ алайда көп адам енді бірі білер, бірі білмес. Мен кезінде өзімнің өмір жолым Қызылорда облысы Арал ауданы Сексеуіл кенті деген жерден басталған болатын. Енді ол жақта мен 1989 жылы дүниеге келдім. 22 қазанда кешкі сағат 20:00-де деп минутын білмеймін, бірақ өте нақты ақпарат екен. Біз теміржолшымыз ғой. Теміржолшы болғаннан кейін бізде как поезд все по расписанию дейді, мысалға солай сияқты жүреміз. Енді сондықтан да сол жерде дүниеге келдім. Енді балабақшаға біріншіден сол балабақшаға сол қазақ балабақшасына бардым. Өйткені мен енді сол дүниеге келгеннен кейін өзіңіз түсінесіз, 89 жыл Wind of Change, ветер перемен дейді, бір көптеген өзгерістер кезеңіне тап болдық. Жасым енді 2-ден асқаннан кейін, 2-2,5 асқаннан кейін әке-шешем балабақшаға берді. Ол кезде енді қазақ балабақшасына берді. Сондықтан да мен сол қазақ балабақшасында менің бірінші тілім шықты. Жалпы дәл қазірдің өзінде көптеген кісілер таң қалады. Енді мен түрлі бір шетелге шыққан кезде командировкаларға, сапарларға, болмаса парламенттің қабырғаларында жүрген кезде түрлі жиындарда енді көбінесе қазақша сөйлеймін ғой. Бірақ енді арасында енді түрлі бір делегациялар келген кезде, басқа мемлекеттерден орысша сөйлеген кезде арасында акцент байқалады дейді маған. Енді сырт көз енді сын дейді ғой, енді мүмкін солай да шығар. Бірақ бір-екі кісі айтқан да болады, мен айтамын, мен оны дей алмаймын. Мен білемін, мен енді бұл жердегі бір енді ирония бір сондай болып тұр. Менің әкем теміржолшы болса, туған шешем кезінде орыс тіл және литература пәнінен берген болған. Ал енді ең қызығы, мен балабақшаға барғаннан бастап менің тілім енді қазақша шықты ғой. Енді балабақшаны бітірер кезде мен бірінші сыныпқа барар алдында мен мүлдем орысша білген жоқпын. Сонда мен әлі есімде, енді шешем қайтыс болып кетті. Сонда ол кісі айтқан: слушай, ты же ведь русский, ты должен хотя бы разговаривать на русском языке деп маған айтатын, ұят емес пе деген сияқты. Сонда енді ондай жағдай болғаннан кейін енді үйренді орысша. Бірақ енді әрине орысшаны мектепте үйрендіңіз? Мектепке дейін, үйде. Өткен үйде менің барлық үйдегі балабақшадағы достарым, енді сол жердегі енді бірге жүрген двор дейміз ғой, сол жердегі ойнап жүрген балаларымыздың барлық көршілеріміз барлық қазақ болғаннан кейін мен бірінші қазақша шықты. Ал енді ол
мектепке баратын кезде енді әрине мен қазақ классына бардым. Бірінші кезекте ол маған өзіме де ыңғайлы болды. Өйткені дәл сол уақытта орыс мектептің барлығы жабылды. Бұл енді 96 жыл болды есептеп отырсаңыз. Содан бастап сөйтіп менің қазақ тіліндегі жолым басталды десек артық болмас. Енді қызықты факт ол, енді жаңа айттым, бұл парламенттің қабырғаларында басқа жиындарда айтып қалады кейбір кісілерге акцентің бар деп. Әрине мен енді бар болған күнде мен ұялмаймын. Өйткені мен Қазақстанда өмір сүріп жатырмын, Қазақстанда туылғанмын. Иә, түрім сары болуы мүмкін, бірақ шүкір ислам қабылдап мен өзім қазақ болмысыммен мен қазақша сөйлесем маған сол ең басты жеткілікті. Алайда шүкір енді әрине орыс тілінде сөйлейміз. Тіпті енді түрлі шетелдік командировкаларға барғанда өзіміздің ойымызды, қалаған дүниемізді ағылшыншада мен түсіндіре аламын, өйткені сен ағылшын тілінде оқығанмын. Сондықтан да жан-жақты азаматпыз, шүкір. Бірақ енді әрине мен өзім түрлі жиындарға болған кезде, түрлі іс-сапарларда жүрген кезде, түрлі делегациялармен кездескен кезде, шетелдік делегациялармен әрине біздің мемлекет тіліміз, ресми мемлекеттік тіліміз қазақ тілі болғаннан кейін, бірінші қатарда тұрғаннан кейін, мен бірінші кезекте сол мемлекеттік тілді қолданып, соның аясын кеңейтуге тырысып, сонымен қатар халықаралық деңгейде де шығаруға тырысып жүрмін. Енді сұрақ туындайды кейде, ассамблеяға қалай келдің деген кезде, мен енді өзім кезінде мектеп қабырғаларында оқып жүрген кезде, одан кейін студент болған кезде өте белсенді болдым. Түрлі жаңағы жастарымыздың бір КВН жайдарман ол кезде сондайларға қатысып, тіпті кейбір жиындарға конференцияда болған жүргізуші ретінде қазақ тілінде жан-жақты. Содан бастап тұрған бір сырлы қазақ жігіттері дегендей. Сонымен енді сөйтіп жүрген кезде біздің Қызылорда халық ассамблеясының, осы Қызылорда облысының филиалына мен көзіне түстім десем артық болмас. Маған келіп айтты, мүмкін келіп бізбен шамалы бірлесіп жұмыс істерсің, түрлі жиындарға қатысарсың. Енді жаймен деп сөйтіп қоғамдық өмірге де кірісе бастадық. Ол кезде енді оқып жүрдім, оқып жүргеннен кейін жұмысқа тұрғаннан кейін де енді мына ассамблея жастары ол кезде енді жастар қанаты ретінде болды. Ол кезде енді ол 2013-12 жылдары былай қарап отырсақ. Содан бастап енді сондай бір қоғамдық өмір басталды. Одан кейін осы тіпті біздің қазіргі жақында бір қызықты жағдай болды. Мен өзім бізде Халық ассамблеясының жанында өте жақсы жоба бар. Бұл 1000 бала деген білесіз өзіңіз. Сол 1000 балаға дәл қазіргі кезде қоғамдық келісімнің басшысы Елена ханым Масабутова екеуміз, мен қателеспесем, бірге қатыстық. Басында, ең басталған кезде біз қатысып жүрдік, біз түлек болып табыламыз, соның біз одни бірінші қатардағы жүргендер енді. Сондықтан да сондай бір қызық болған, мен марапаттауға келген кезде қарап отырсам, сондай бір өзіміз секілді кезінде ауылдан шыққан балдар үлкен қалаға келіп жатыр. Мен айттым, енді сіздер бұл жай ғана конкурс деп есептемеңіздер. Бұл үлкен өмірге ассамблеяның беріп тұрған сіздерге мүмкіндігі. Өйткені қоғамдық өмір, саяси қоғамдық өмір дейміз ғой, общественно-политическая жизнь. Осының барлығы адам сахнаға шығып, аудиториямен жұмыс істеу, өзін сахнада ұстаудан басталады. Яғни ол кез келген сондай бір азаматтың мәдениеті сол жерден қалыптасады. Мен айтамын, Қазақстан Халқы ассамблеясының ол беріп жатқан үлкен мүмкіндігі, оны жібере алмаңыздар. Сосын ол кісілер қарап тұрды, жаңағы балаларға осы бывает енді максимализм құлақтан тиіп отқан сияқты. Мен айттым, жоқ, қателеспеңіздер. Мен өзім де қатысқанмын деген. Шын ба деді, шын дедім. Бізбен бірге қазір жүрген біраз азаматтар бар. Ол кезінде мен қателеспесем, қазіргі түрлі этнос өкілдер өзіміздің қазақша емін-еркін сөйлейтін, олардың көбісі 90%-дай 1000 балаға қатысты. Өте жақсы нәрсе, және 1000 балаға 1000 баланың бұл проекттің тарихы сонда 10 жылдан астам. Иә, және де енді сіздер бірінші түлектер болсаңыздар, қазіргі сіздердің әлеуметтік саяси деңгейіңіз өте жоғары. Олай шындап айтатын болсақ, шынымен де жаңағы Елена Сергеевна, ол да қазір қоғамдық келісімнің директоры. Сондықтан өте жақсы мысал келтірдіңіз. Жай ғана қарапайым сайыс емес, ол шынымен де бір үлкен өмірге беретін жолдама ретінде болып тұр ғой. Сондықтан ассамблея жол ашатын да бір үлкен саяси қоғамдық ортаға жол ашатын да бір мекеме, институт. Енді шындап келгенде, Айгүл Кәкімбекқызы, сіз өзіңіз де әлеуметтік желіде өте белсендісіз. Мен де ондай қарқыннан шет қалмаймын. Біз мынау енді көп жұртшылықпен,
түрлі диалоговый площадкаға барамыз, алаңдарға барған кезде түрлі кішігірім дебат форматында кісілермен сөйлесеміз. Онда енді бізде кісілер бар да енді. Ол енді сіз енді Америка құрама штатында өзіңіз кезінде барып оқып қайттыңыз ғой. Менің бір енді ол жерде кезінде 2019 жылы менде кезінде оқығанмын Америка құрама штаттарында, нақты айтсақ 6-7 штатында болдым. Енді оған дейін мен тілді үйренер кезде мен көбінесе ағылшындықтардың мақалын жаттадым, ағылшын тілінде. Былай қарап отырсаңыздар, мақалдар бізге тура келеді. Осы мысалға енді жеңіл келді, жеңіл кетті деген, easy come, easy go деген сияқты бір жақсы бір болмаса, жаңағы маған өзіме жақын келетін, ол енді жаңағы осы ассамблеяның тұрғысынан талқылайтын дүние бұл so many men, so many minds дейді. Қаншама адам болса, соншама адамдардың ойы да болады деген деді. Енді мен дәл соған айтатыным, бізде ассамблеяның тақырыбы қозғалған кезде қоғамның ішінде айтады. Осы ассамблея деген не осы? Бізде ассамблеяда тек қана осы ән мен би, содан кейін тамақты көрсек дейді. Мен айтамын, сіздер қызықсыңдар. Біріншіден бұл үлкен мекеменің десек артық болмаса, үлкен республикалық деңгейдегі бейбітшілікті сақтап, оны ары қарай дамытып, тұрақтылықты насихаттап жүрген мекеменің бірінші әрине визиттік карточкасы ол ән би. Неге? Мен айттым, біздің елімізге қанша мемлекеттер келеді? Біз мысалы біздің мемлекет басшымыз басқа мемлекетке барып, ресми сапармен келеді, болмаса мемлекеттік сапармен барады. Сонда енді екі мемлекет басшысы кездескеннен кейін бүкіл түрлі құжаттарға қол қойылып, екі жақты кейбір мәселелердің консенсусына келгеннен кейін кешкілік ас бермейді. Ол қонақ тек қана қазақта емес қой, басқа мемлекеттерде бар ғой. Шайын береді, ет аспаса да мүмкін жаңағы басқасының дүниесін ас береді дегендей. Сонда кешкілік мынау мәдени бағдарлама деген болады. Яғни сол мемлекет келіп жатқан іс сапарымен, я барып жатқан іс сапарымен ол өзімен бірге сол мемлекеттің құндылығын көрсетеді. Ол әні бар, оның биі бар. Тек қана біздің Димаштың өзіне тұрады. Мәселе сода. Яғни біз басқа жаққа барған кезде біз идеологиялық тұрғыдан біз өзімізді мәдени жағынан танытуымыз керек. Бізде қандай мәдени домбырамыз бар, қобызымыз бар, өте көп би қыздың келетін жаңағы сәнді киімдеріміз, қыз баланың басын сәукеле киетін киім үлгісі дегендей. Сондықтан да мен әрине ол бірінші кезекте әрбір біздің елімізде 100-ден астам түрлі ұлт өкілдері тұрса, оның әрқайсысының өзінің сондай ұлт өкілінің, этностың өзінің визиттік карточкасы бар. Өйткені екі жақ халық бір-бірімен достасқан кезде ол бірінші кезекте қаруын көрсетпейді, ол мәдени жағын көрсете бастайды. Сонда енді бірақ жеңіл қиын ғой адамдарды ондай кезде мен айтамын, жарайды, бірақ алайда мен айтамын, сіздер мына басқа түрлі жақсы жобалар бар ғой іске асырып жатқан. Бұл 1000 бала, қаншама адамға мүмкіндік беріп жатқан жастарымызға. Бұл қазақ тілін үйренуге өзінің қол мүмкіндігін жеткізіп жүрген бұл мәміле, үйде сөйлей сияқты жаңағы жақсы жобалар. Одан бөлек жаңағыдай ұлы даланың ұлтаралық тілі атты үлкен форумдар. Мен айтамын, сіздер неге шақшаң көргіңіз келмейді? Шынымен де жақсы жағын айтатын болсақ, әрине бұл нақты адамдармен байланысты, иә. Мысалы сіздің мысалыңыз, енді сіз ассамблеяға келдіңіз, тек қана өз біліміңізді өзіңізге сақтамай, оны тек қана өзімнің бір қажеттілігіме қолданам демей, сіз оны кең таратып жүрсіз. Жаңағы сіз мемлекеттік тілінде жоғары деңгейде болып жатқан кездесулерді жаңағы көрсетіп жүрсіз. Және де әлеуметтік желілерде осы қазақша сөйле және 1000 бала сол жобаларды дәріптеп жүрсіз. Сіздің да ортаңыз бар. Міне, сіздің ортаңыз қалай қабылдайды ассамблеяны? Сіздің достарыңыз көп, сіздің өзіңіздің хоббиларыңыз да көп, мен түсінгенім. Музыканы да жақсы көресіз, креативті индустрияға жақынсыз. Маған енді бір кездері бір түрлі мемлекеттік осы аппаратта жүрген жігіттерді хабарласқан кейін екеуімен бір ақылдасу керек екен, музыка қоятын кезде. Рахмет. Енді әрине менің жанымда жүрген қаншама достарым бар, түрлі салада жүрген. Көбінесе енді ол қарапайым азаматтар, біреу дәрігер, біреу мемлекеттік қызметкер дегендей. Ондай достарымыздың арасында біз енді әрине түрлі әңгімелер қозғалады. Бірақ әрине енді о баста кезінде біз енді жұмыс істеп жүрген кезде біз ол достарымыздың барлығын менімен араласып жүрген олар көбісі енді біз бала кезімізден таныс балдар. Ал енді олармен сөйлескен кезде әрине енді сұрақтар туындайды, бірақ туындаған кезде мен ол барлығын енді 12 жілікке бөліп
майын тамызып тұрып, ол не үшін, неге, қайдан, қайда деген сияқты барлық сұрақтарға жауап беруге тырысамын. Сондықтан да енді әрине енді айттым бағанағыдай қаншама адам болады, оншалықты ой болады. Бірақ дегенмен шүкір барлығының ойы түзу, барлығы түсінеді. Бірінші кезекте біздің елімізде енді еліміз өте енді орысша айтқанда уникальный, ерекше ғой. Өйткені қаншама түрлі этнос өкілі тұрғаннан кейін біздің басым бағытымыз бұл түрлі этнос өкілдерге кезінде енді былайша енді ол кінәлі емес қой, мысалы түрлі ұлт өкілдері кезінде мына 30-40 жылдары қиын қыстау заманда осы жаққа қоныс аударды. Өз еркімен емес, соны ата бабалар, бірақ қазақтар оны қабылдады ғой, онда бір жат көрген жоқ. Өзінің бауырына басты, тамағын берді, шайын берді, өзінің бір бөліскен нанын бөліп берді. Алайда ешкім оларға сен өз тіліңде сөйлеме, сен өз дүниеңді дәріптеме деген жоқ қой. Егер де қарап отырсаңыз, енді мен өзім жаңа айтып қалдыңыз ғой, хобби өте көп дедіңіз ғой бағана. Мен енді хоббидан бұрын кейде сериалды да көрген жақсы көремін. Сонда бір қызық жағдай болды, осыдан бір жыл бұрын үйде әйеліміз екеуміз кино көріп жатқан кезде әйелім айтады, мысалы бір сериал рекомендовать деймін ба дейді, сені көрмейтін сияқтысың дейді. Қандай Хюррем дейді, великолепный дейді. Ең қызығы. Сосын айтамын, қойшы, оған қаншама сезоны бар, не екен дедім де, енді 4 сезон, бір сезонында 20-30-40 серия. Сен көрші соны дейді, керек қой саған, сен саясатта жүрсің ғой дейді. Жарайды дедім, қостым сол Хюрремді. Енді өте қызықты сериал, яғни Осман империясы 1521 жылдан басталады. Бұл жағдайдың барлығы қателеспесем 16 ғасырдың басы. Сонда мен көргенім, біз енді өзіміз мына Қазақстан, басқа да біздің түркітілдес бауыр мемлекеттер, біздің енді түп тамырымыз бір ғой. Қарап атсаңыз, мен бір қызық келтірейін, осы біздің көрермендеріміз көріп отырған. Мынау жалпы ассамблеяның дүниесі, сонау Осман империясында пайда болған сияқты. Неге дейсіз ғой? Өйткені мен енді әрине ол деректерде де бар. Егер де қарап отырсаңыз, 16 ғасырдың басында, мүмкін енді мені көріп отқан тарихшылар поспорить со мной, мен бір алып бара жатқан қап тарихшы емеспін, дегенмен бірақ біраз кітап оқып шыққан азамат аналогияларды келтіруге болады. Стамбул кезінде енді ол қазірдің өзінде де былай енді бір үлкен бір ортаның, үлкен сондай бір керемет әлемнің бір ортасы бар. Қазірдің өзінде Стамбул үлкен хан. Сол заманда да Осман империясының кезінде Стамбулда үлкен халифат болған, білесіздер. Ал егер де сол сериалды көріп отырсаңыз, деректерді көріп отырсаңыз, қаншама түрлі ұлт, венгрің бар, чехың бар, тіпті кімдер, венецианецтердің өздері тұрды. Сонда Османның, Сулейманның айтқан бір өзінің бұйрығы болды. Жаңағы сол кезде конституция десек болады. Ешқандай да ұлт, этнос, жаңағыдай, шектелмейді. Христиан ба, өзінің діні бар. Басқа жақтан келген буддист мысалы, өзінің ұстанады. Ең бастысы бейбіт өмір сүріп, салығын төлеп, заң бұзбаса болды. Көрдіңіз ба? Мен сол кезде қарап отқан кезде мен өзім таң қалдым. Не деген модель? Яғни бейбітшіліктің моделі. Яғни қазіргі ассамблеяның жасап отқан дүниесі ол жылдар емес, ғасырлар бойы дәлелденген, біз дұрыс бағытта келе жатқанымыз. Өйткені біз қарап отырсақ, дәл сол кезде Стамбул енді үлкен жетістікке жетті ғой. Қаншама империя жарты әлемді ұстап тұрған. Жарты әлемді ұстап тұрды дегенмен, бірақ ол жақтың дамуы, ол тек қана өзінің жаулап алуымен ғана енді әлемге танымал болған жоқ қой. Түрлі саудагерлер, әлемдік саудагерлер сол мемлекетке барып, үлкен империяға барып, өзінің заттарын сатты, дипломатиялық қарым-қатынас жүргізді. Ол кезде де мен түсінгенім, өздерінің болашақ программасы болды, жан жаққа оқытып қайтатын, жаңағыдай Европаға оқытып қайтатын, қайтып келеді, жаңағы үйлерін залогқа қойып деген сияқты жобаны айтып жатырмын да енді. Аналогия тоже, как вы говорите. Көрдіңіз ба? Вот осындай параллельдер көп. Өте дұрыс айтасыз. Жаңағы ассамблеяның басты мақсаты бұл жаңағы адамдар бір-бірімен тіл табысу, иә? Және де үлкен бір мақсатқа жұмыс істейміз. Бәріміз ол елдің тәуелсіздігі, ол біздің бейбіт өміріміз. Осы жолда жаңағы кейбір ой пікірлер болады. Керісінше мүмкін біз қоғамды бөліп жатқан шығармыз. Осыған сіз қалай қарайсыз? Біз қай жағынан біріктіріп жатырмыз? Не нәрсеге мән беріп жатырмыз? Енді мына қоғамды бөліп жатырмыз деген дүние, мен ойлаймын, бұл тіпті қалай қатты айтылса да, бұл бірақ ащы шындық кейде тәтті болмайды ғой, шындық ащы болды. Мен кейде ойлаймын, қоғамды біз бөліп жатырмыз деген сөз, бұл сепаратистік әңгіме сияқты, кешіріңіз.
ағылшын сөзінде separate деген сөз бар, разделять, да, былайша айтқанда. Ал егер де сол біз бөліп жатырмыз деген азаматтар, біздің енді барлық Қазақстан Халқы Ассамблеясының құжаттары, өзінің енді догмасы дейміз бе қалай, өзінің біздің барлық концепциясы, программасының барлығы, бағдарламасы онлайн болып тұр. Сол азаматтарға мен өзім беретін ұсынысым, оған ерінбей, қазақта сөз бар ғой, біреуді сынамас бұрын бірінші айнаға қарап алды, шашын дұрыстап ал деген. Иә, сондықтан да ол барлығы ашық ақпаратта, біз құпиялы мекеме емеспіз. Әрине түрлі мифтар бар, сіз айтпақшы, бөліп жатыр дейді, ойлайды, ойбай ассамблеяға қырық миллиард бөлініп жатыр дейді, жоқ ешқандай. Біздің барлық қатысып жатқан азаматтарымыз, ол енді бірінші түрлі этномәдени бірлестіктерінің өздерінің түрлі меценаттардың беріп жатқан қаражаттың аясында, содан кейін басқа да кейбір түрлі кәсіпкерлер қолдау демеу беріп жатады. Алайда бұл жердегі маңызды мәселе, мен ойлаймын, осы маңызды мәселе біздің осы сұхбатымызға қалса деген менің өзімнің өтінішім бар. Әрбір Қазақстан Халқы Ассамблеясының бір ерекшелігі, әрбір түрлі этномәдени орталық бар. Шешендердікі, кәрістердікі, өзбектердікі, орыстардікі, украинстердікі, тезек көбі. Әрине әрқайсысы өзінің бағыттарын дамытып жатыр. Кейбір түрлі жаңағы выставкалар өткізеді, жәрмеңке өткізеді, манау палау күнін жаңағыдай өткізіп жатады, жаңағы өзбек халқы дейді. Өздерінің бір түрлі бір мерекелік күндері болады. Алайда елге күн туған кезде сол орысың болсын, кәрісің болсын, ұйғырың болсын, немісің болсын, өзінің жұмыстарына қарамай бәрі бірлесіп жұдырықтай болып сол елге туған күн кезде барып жұмылып көмек береді. Егер де біреумен дебатқа түсіп, соны бір если хочет спорить, мен дайынмын. Ол бір ғана көрсеткіш, біздің Қазақстан Халқы Ассамблеясы, мен қателеспесем, миллиардтан астам қаржы жинап, мынау былтыр болған су тасқынының кезінде үлкен акцияның аясында көмектесті. Жүректен жүрекке акциясы аясында. Мен өзім әріптестермен бірге, мен бірқатар өңірлер аралаған кезде, мен көрдім, үлкен КамАЗдар фура болып, бір бағыттан екінші бағытқа кетіп бара жатыр. Сонда ол жерде міндетті түрде жаңағыдай бір үлкен бір ірі бизнесі бар, я өзбегің, я ұйғырың, я там немісің, я бір жаңағы бір татарың болсын, жаңағы барып, ойбай мен екі фура жібердім емес, ол жерде бәрі жұмылды, қарапайым азамат, тіпті мынау бюджеттің аясында мұғалім болып жүргеннің өзі бір Қазақстан Халқы Ассамблеясы бола тұра, 10 мың теңгесіне барып продукт сатып алса да, бір екі подгузник алса да, балаға жаңағы, сол жерде біздің достық үйіне, Астана қаласына әкеліп жатты. Еріксіз көзіне жас келеді ананы көрген кезде. Яғни бұл не деген сөз? Сол мынау ойбай ассамблея бөліп жатыр деген сөзге бұл үлкен көзге көрініп тұрған тайға таңба басқандай жауап қой. Қаяқтан бөліп жатыр? Егер де бізге осындай бір қиын заман күн түскен кезде, яғни біздің былтыр, мен тағы да айтып өтейін, 20 өңіріміздің, 17 облыстың, сонымен 3 республикалық маңызы бар қаланың соның жартысын су алған кезде, 10 облыстың ассамблея бірікті, ұлтқа бөлінген жоқ. Ол жерде барлығы бір отбасыдай жұдықтай бөлініп жұмыс атқан. Міне жауап барлық, сіздің де кешіріңіз сұрағыңызға жауап, және де қазіргі енді біздің көкелді экранға жаны көріп отқан мүмкін ассамблея қарсы азаматтар. Рахмет, өте жақсы ақпарат айттыңыз. Және де осы жыл 2025 жыл бұл ассамблеяның 30 жылдығы. 1995 жылы президент өкімімен ассамблея құрылған болатын. Осы жылы да көптеген іс-шаралар жоспарланып отыр. Ал сіздің ойыңызша қандай іс-шаралар бізге аса маңызды болады осы жылы? Не нәрсеге көбірек мән берсек? Енді ассамблеяның 30 жылдың көлемінде ауызы толтырып айтатын көптеген жобалар бар. Жасалып жатыр. Бір жобаның өзімен сізге атап өттім, бағана 1000 баланың өзі, қазір егерде біз 1000 бала туралы айтатын болсақ, бір бағдарламаның өзі жетпей қалады. Өйткені қаншама біздің балаларымыз, қазір сол 1000 баладан шыққан балаларымыз жай ғана келіп қана кетпей, өңірлерде, сол аудандарда, жақсы жұмыс орындарда сол скиллдарды алып, яғни өзінің қасиеттерін жұмысқа байланысты соны қолдан жұмыс атқарып жатыр. Әрине, біздің парламент сенатындағы өзі 5 сенатордың атқарылып жатқан өзінің бағыттары бар. Енді біз жаңағы Евгений Андреевич Гольгер, енді Жомартжан, яғни меценаттықты сол бойынша жұмыс атқарып жатыр.
Кузеевті алсақ егерде, ол маслихаттармен сонымен ақсақалдар кеңесін қатаралап жүр. Сатыбалдиев мырза ол мынау журналистер клубының алып ақпараттық жұмыстар бойынша үгіт насихаты бар, басқа бүкіл жұмыстарды іске асырып жатыр. Нұрия Исмагиловна единство разнообразия деген атты мынау енді түрлі әлеуметтік мәселемен айналысуда. Енді маған келсек, мен сол енді жаңағы қалай айтсам екен, сам Бог велел дейді ме жаңағы орыстар, мемлекеттілік сарал қатынас тілі атты жобаны, қоғамдық жобаның жетекшісі болып табыламын. Енді заманауи тілмен айтқанда фронтменмін қазір. Біздің үлкен командамыз бар. Бір команданың бөлігі президент әкімшілігінде, яғни Санкттың өзінде ассамблеяның жанында. Екінші үлкен командамыз бұл қоғамдық келісімде, олар да өте жақсы жұмыс атқарып жатыр. Сол өзіміздің кураторларымыз бар, бекітілген бірқатар жобаларымыз бар. Оның ішінде 1000 бала да кіреді айтпақшы. Енді ол кірмесе ұят болады, қалай айтады. Өзім шыққан азамат мына жақтан. Сондықтан да біз түрлі бағытта жұмыс істеп жатырмыз, Айгүл Айқынбекқызы. Біздің әрине мынау мемлекеттік тілдің басты бағыты, ол бірінші кезекте мемлекеттік тілді одан сайын насихаттап, оны дәріптеп, және де мемлекеттік тілді дәріптеп жүрген азаматтарды оларды дәріптеу. Біздің басшылықтың айтатындай популяризаторов дейді. Ең қызықты әңгіме да, термин. Сонда біздің енді басты мақсатымыз оны жан-жақты енгізу. Енді әрине біз бұл бағыттар бойынша жұмыс атқарып жатырмыз. Түрлі бұл енді біздің өзіміздің ассамблея құрамасы атты КВН командамыз бар. Жайдарман тобында, лигасында жақында ғана бас жүлде алды, бірінші орын алды. Құтты болсын, өте жақсы. Үлкен көрсеткіш. Біздің ол ең қызығы, біздің командамыз түрлі біріккен ұлттар ұйымы сияқты жан-жақтан құралған азаматтар, еліміздің азаматтары түрлі этнос өкілдерімен. Сонымен қатар бізде қазір арнайы пулдар құрылған болатын мемлекеттік тілдің аясында. Пул спикері, яғни бұл жай ғана біздің азаматтар, ол жай ғана сөйлеп қана қоймауы мүмкін. Бір азамат әдеби тілмен сөйлеуі мүмкін, бір азамат қазақтың жалпақ ауылдық тілімен сөйлеуі мүмкін. Және де ол азаматтар басқа да азаматтарға насихаттап қана қоймай, түрлі роликтарды түсіреді. Ол роликтарды орысша айтқанда промоушн жасаймыз, продвигать етеміз оны, ары қарай оны дәріптеп деген сияқты. Ол жердегі роликтарда мысалы лайфхак, мысалға қанағаттандырылмаған, өзім айта алмаған қиындау сөз, ұзын сөзді айтып жүрген, оны қалай айту керек, ол жерде қалай ударение қою керек, көрдіңіз ба, ол сондай моменттер бар. Ал енді тағы да бір үлкен бағытымыздың бірі сол енді ол азаматтар жарыққа шығару, оларды көрсету, олар қай жағында жүр. Одан бөлек біз тіпті теледидарға да қадам бастық. Бізде хабар арнасында қателеспесем таңғы ас деген бағдарлама бар. Ол аптасына я бір рет, екі рет шығады. Және де түрлі біздің еліміздегі этнос өкілдер этнос келіп таңғы бағдарламаға қазақша сөйлеп қатысып қана қоймай, сонымен қатар өзінің ұлттық тамағын дайындап әзірлеп көрсетеді. Көрдіңіз ба, ол қалай? Ол симбиоз. Бір жағынан тіл, бір жағынан тамақ. Мәдениет те бар. Өзінің кейбір азаматтар киім үлгісімен келеді, біздің ұлттық киіміміз дегендей. Сондықтан да ол моменттер бар. Бірақ енді мен осы бағытта жүргеннен кейін мен өзім креативтік индустрияға көбірек бағыт беремін. Неге? Өйткені әрине біздің қазіргі енді қазақ тіл аллаға шүкір біраз үлкен деңгейге шықты, жақсы деңгейде жүр. Алайда біз оны енді найзаның ұшымен, білектің күшімен емес, оны мына баспен жұмыс істеп, халыққа қызықты болатындай қылып енгізуіміз керек біз. Маған кейде азаматтар сұрақ қояды, неге біз осы бәріміз қазақша сөйлеп кетпейміз, неге қазақ тіл дейді? Мен айтамын, тілге келген кезде оңай нәрсе емес. Мен айтамын, сіздер егер де тарихтың толқындарына қарап көздеріңіз жүгіртетін болсаңыздар, мынау бізде білет жастық кезінде 17-16 ғасырларда үлкен дипломатиялық тіл десек те олар бұл француз тілі болды. Әрине қазірде француз тілі біріккен ұлттар ұйымының алты тіліне кіреді, мен қателеспесем, алайда бірақ қазір ағылшын тілі бар. Ағылшын тілі жан-жақта. Мен жақында ғана мысалы Швейцария мемлекеті Женева қаласына іссапармен бардым. Өзім ағылшынша білем, бірақ байқап отырсам барлығы французша. Көп нәрсе. Дегенмен 3 тіл бар, ресми тіл, бірақ соның бірі французша. Егер де сіз Берн қаласына барсаңыз, яғни Швейцарияның астанасы, парламент орналасқан сол жерде, ол жақ немісше.
Женева жақ бұл енді біздің Алматы сияқты десек артық болмас салыстырмалы түрде ол Женевада бірыңғай не французша, бірақ ағылшын сөйлесең сізді түсінеді және де өзі де жәрдем беріп айтады. Ал оған ағылшындықтар бүгін ертең кеше келген жоқ қой, олар оны бірте ғасырлап бірте келді. Енді мен біздің азаматтарымызға айтатыным, сіздер мен айтып тұрған жоқпын, оны біртіндеп түрде жаңағы біз осы бір ғасырлап жаңағы әлемдік тіл қылайық деп жоқ, біз ол әлемдік тілді қылмай-ақ өзіміздің басты қолданысымызға енгізсек, бірақ оны қалай енгіземіз әдемілеп. Неге креативті индустрияны айттым мен сізге? Өйткені мынау енді кезінде көп сынға ұшыраған 91 тобын білесіздер. Тіпті сол 91-ды қаншама адам сынады, қаншама біздің әншілеріміз де сынады, бірақ сол топтың Eagles атты үлкен фан-клубы бар екен әлем бойынша. Онда кей-поптың жанрындағы. Сонда кейбір Кореядағы, Европадағы азаматтар 91-ды жеделдіктер тыңдаған кезде олар сол енді кәдімгідей словарды алып, сөздікті алып аударады екен. Осы өлең не туралы екен, білгім келеді. Өйткені жағымды қой өте. Болмаса біздің Димаш қазір концерт қойып жүрген кезде Димаш Құдайберген қаншама түрлі әлемнен фанаттар келіп жатады. Америка құрама штаттарынан, Канададан, Франциядан. Солардың мен қателеспесем жақында ақпаратты оқыдым, тең жартысы қазақша біледі екен. Өйткені неге оларға қызық. Мен сізге бір мысал келтірейін. Оны білетін шығарсыздар. Мен енді осыдан бір күн бұрын пост жаздым Фредди Меркьюри Queen туралы. Сонда мен айттым, менің өзім бір қатар жақсы көретін группаларым бар, рок группаның ішінен. Мен Linkin Park'ты өте қатты жақсы көремін. Ағылшын тілін үйренетін кезде Linkin Park маған түрткі болды. Өйткені мен енді сол енді қайтыс болып кеткен Честер Беннингтің дауысын маған өте қатты жағымды болатын. Сол Майк Шинода бар ішіндегі жаңағы бэк-вокалист, бэк-солисті. Көбінесе рэп түрінде орындайтын. Маған сол қызық болды. Онда мен сол енді ол кезде мен сізге дейін WhatsApp деген жоқ, Instagram деген жоқ. Ол кезде білесіз ба, бала кезімізде Европа плюс деген радио қазір де бар, бірақ ол кезде өте қатты танымал радионың бірі, бүкіл және де қазір трендтегі өлеңдерді береді. Сонда мен сол Linkin Park'тың өлеңдері, ол енді онда да ол перемотке қоя алмайсың ғой, күтесің аңды. Қашан болған кезде жазып отырасың сөздерін, жобасын келтіріп. Осынан салыстырасың ғой, ол кездегі сөздіктерде қалай білесіз ғой, ағылшынша жазылады, жазылғаннан кейін қасында қалай оқылатынын. Мен енді мысалы синк деген кезде зинк деп жаза саламын ғой, TH деп жазбаймын ғой мысалға да. Бірақ синк деген трекен ғой деп мен сөйтіп өйткені өлеңді кей кездері сол бір өлеңді аудару үшін маған бір ай кететін тұғын. Өйткені ты же должен поймать этот момент же. Өте үлкен еңбек. Мен сөйтіп үйренген адам. Сондықтан да мен енді оны мақтанып айтқанымда емес мәселе бұл жерде біз мына қазақ тілін неге мен үнемі зарлап жүремін. Біз революциялық емес, эволюциялық түрде дамытуымыз керек. Бізге неғұрлым қазақ тілді контент көбейсе, соғұрлым жақсы өтімді болады. Мен қызықты айтайын сізге, осыдан 1-2 жыл бұрын, қателеспесем 3 жыл бұрын ба, Қазақстан халқы ассамблеясы жақсы комедия шығарды. Наша большая казахская семья. Мен сізге айтайын, мен оған барған кезде мен отбасымызбен бардық, шашылдым. Біздің қарапайым тілмен айтқанда күлкіден шашылып құладым. Неге маған әлі күнге дейін енді көрініп тұр, ол киноны жазған кезде сценаристар біздің ассамблеядан болғанын көрініп тұр, әдемілеп, видно почерктен. Сонда мен байқағаным, мынандай бір нәрсе бір ауылға келеді ғой, ана жерде бір отбасының жағдайы, біреуінің күйеуі неміс қателеспесем, біреу кәріс, біреу орыс. Сондай үшеу ғой, сондай ғой, африканец келеді, Африкадан келеді. Келіні армянка. Келін армян, біреудің қазақ жігіт, келін армянка, қазақ баласының. Сонда бір қызығы, үйінде жаңағы орыс пен кәріс ұрысып қала ма, төбелесіп қала ма, ана жерде бірдеңе болады. Ағасы жағаласып береді, оның келін жағаласады армянка, үйінде қырғын сөйлесіп болады. Бір кезде участковый келеді, полиция қызметкері. Не болды бірдеңе десе, орысың бар, кәрісің бар, қазағың бар, армяның бар, қырылып қалған, жаңа африканец шығып, сосын айтады, бізді вызовпен шақырдық, көшелерден төбелесіп қырғын соғысып жатыр дейді. Сөз жоқ, біз өзіміз ғой. Ана екеуміз қарап тұрды. Біреу қазақ, біреу орыс, біреу кәріс. Шығып барады. Жарайды дейді да, есік жапты да. Отырып алды да машинаға. Слушай, странные они какие-то дейді да. Ассамблея народа Казахстана одним словом дейді да. Мәселе сода көрдіңіз, ол қазірдің өзіне күлкілі ол. Бұл комедияны сөйлегенде мен қазір 4 жыл өтіп кетті. 21-де ма, 22-де ма, жобамен сол уақытта түсірілді мен.
мен енді релиздің уақытысына қайтуы мүмкін. Бірақ мәселе неде? Мәселе эмоцияда. Көрдіңіз ба? Бір түсірілді, иә, бұл шығынды талап ететін дүние. Бірақ меніңше мынау министрлік тарапынан, сонымен қатар Қазақфильміңіз бар, кәсіпкерлер бар, меценаттар, ассамблея өзінің мына жақтан бір адам ресурстарын қосылып, бір сондай бір күшті бір симбиоз болған жағдайда мүмкін дәл сол киноның екінші бөлімін түсіруге де болады. Иә. Бізде енді басқа да түрлі ұлттар бар ғой. Яғни сол жігіт қосылды, 3 бажа болды, 4-ші или 5-ші бажа тап болайын деп жатыр деген де. Болмаса сол үйдің енді спин-офф деген газ емес қой, франшиза деген дүние өте мықты. Франшизаның бір ерекшелігі, оны былай да алып келуге болады, приквелі болады. Неге мысалға жаңағы о баста қалай ана 2 бажа пайда болды, жаңағы орыс пен кәріс дегенде де. Көрдіңіз бе, мәселе сонда. Вот мен сол жағынан қызығамын. Бұл енді бірінші кезекте бұл идеология, екінші кезекте бұл жақсылықпен дүниені толтыру. Егер де біздің мынау үлкен өміріміз, саяси өміріміз, жалпы қоғам өміріміз үлкен бір бутилке болса, емкость дейікші, бір шыны үлкен. Ол егер сумен толтырылатын болса, ол яғни эмоция. Біз егер де оны жақсылық эмоциямен толтырмасақ, ол жерде бір вакуум болмаса, сол вакуум басқа бір өкінішке орай үшінші тараптық бір экстремизм, радикалистік, сепаратистік бір контентпен толтыруы мүмкін. Ал қазіргі ақпарат заманы білесіз, біз дамыған заманда өмір сүріп отырмыз. Қазір жұрттар тек қана телевизордан емес, тіпті осы ұялы телефонның өзінен барлық жаңалықты қарап отырады, оқып. Сондықтан да дәл қазіргі кезде біздің мынау тіл мәселесін пайдалана отырып, креативтік индустрияны ұштастыра отырып, осындай айтпақшы кибериндустрия болсын, басқа да жаңағы түрлі жасанды интеллектіміз бар. Осының барлығын коллаборация жасап, бір күшті бір біз контент продукт жасауымыз керекпіз. Менің ойымша біз оған әбден келеміз. Мен енді мынандай бір ойым бар. Қазіргі енді өзім осы мәдениет және ақпарат министрлігінің қоғамдық кеңесінің өзінің төрағасымын ғой. Әлем қателеспесем 1 жылым бар әлі. 3 жыл асар еді ғой бізді. Сондықтан да менде бір осы жиын өткізген кезде біз алдында уәделескен болатынбыз аппараттың қызметкерлерімен, министрліктің. Міндетті түрде біз мүмкін арнайы кинематография саласын қарасақ. Өйткені мен кезінде мынау есіңізде ма? Мен қателеспесем 2000 жылдардың басында бізде көшпенділер киносы түсірілді. Иә, ең бірінші сондай әлемге танымал. Мен сізге айтайын, қателеспесем Universal Pictures, болмаса Paramount екеуінің біреуі келді, оны түсірді. Ішінде әйгілі Марта Раскос ойнайды, біздің де әйгілі актерлар ойнады. Сонда мынандай бір жағдай болды, ол киноға көп критика түсті. Иә, болды. Мен айтамын, мүмкін енді ол жердегі кейбір актерлар, шетелдік актерлар рөл сомдағасын шығар мүмкін, алайда ол кино қалай түсірілді. Мен тіпті бір үлкен жиында да оны келтіріп айттым. Егер де біз қазіргі шығып жатқан түрлі киноларды алатын болсақ, және де сол 2000 жылдың басында түсірілген шетелдік туындыны алатын болсақ, мүмкін ол жерде қаражаттың да мәселесі бар шығар. Бірақ сол 2000 жылдары шыққан кино әлі күнге дейін менің есімде, біз баламыз ол кезде қателеспесем 2004 жылдары, 2005 ба, біз кинотеатрға барған кезде, анау көшпенділер киносын көрген кезде рухтанып шығатынбыз. Анау соңында біз Әбілмансұр екеуміз қазақпыз дейтін сөз әлі күнге есімде. Мен ол кезде 15 жасымдамын. Қазір 20 жылдан астам өткен кино әлі есімде мен. Көрдіңіз ба? Яғни сондай бір контенттерді, образ, эмоция беретін. Жарайды, енді ол қатты драмаға кетпей қойып, дегенмен осы ассамблеяның, мен енді осы сұхбаттың 90 сөздің тобықтай түйіні, ассамблеяның бір өте үлкен плюсы, ассамблея көп векторлы, жан-жақты. Және де ассамблея қандай бағытта болса да өзінің тиімділігін, пайдасын да оп-оңай көрсете алады, оны бере алады, және де ары қарай оны одан сайын дамытуға оның мүмкіндігі бар. Ең бастысы бізбен бірлесіп істейтін мемлекеттік органдар, сонымен қатар басқа да мүмкін тәуелсіз сарапшылар, я болмаса жаңағы үлкен бір кәсіпкерлер бізге келіп айтатын болса, жобаларымыз бар, біз дайынбыз оны жасауға. Мен сол осы мәселені көтергенімде, жаңа қоғамдық кеңесте мен айтқан арманым бар. Мынау кинематограф саласын бір ұсталса екен деп. Сөздің шындығы керек, біз мынау қазіргі кезде арзан комедияға тойдық. Дұрыс, комедия деген жақсы.
бірақ бір нәрсені ұмытпауымыз керекпіз, біздің мемлекетіміз колоритный болғаннан кейін сондай бір қызықты түрлі этнос өкілдері бар. Олардың да біздің елімізде өзіндік орны бар екенін, ол ешқандай да бір ұлттан кем емес екені, біз түріміз әртүрлі болуы мүмкін, біз сары болуы мүмкінбіз, біз қара болуы мүмкінбіз, бірақ біз бәріміз де қазақпыз деген ұғымды сол голливудтық машина секілді оны солай телеэкран арқылы енгізуіміз керекпіз. Ал енді менің бұл бір ойым, енді ойлап отырмын, сондай бір қоғамдық кеңесте біз енді кинематография саласын жинап жатқан кезде мүмкін сол қазақ фильмінің азаматтары келіп жатса, мен айтқым келіп отырмын, мүмкін басқа бір идея туындайды, болмаса ол идея туындамаса, мүмкін сол айтқан кезіндегі «Моя большая казахская семья» 2 деп па, енді бірінші киносы болса мүмкін сиквелін, одан кейін егер де ол үлкен бір прокатқа шығып жақсы ақша жинап жатса, триквелін да түсіруге дайынбыз. Және де біз ассамблеяның командасы дайын. Біздің ассамблеяда бізде креативщиктер де бар, өзіміз секілді ғалым кісілер де бар, басқа да әдебиетшілер де бар, сценаристер де табылады. Сондықтан да біз 7 қырлы бір сырлы, жоқ 8 қырлы бір сырлы десек, сол ассамблеяға келетін сияқты. Керемет. Көп рахмет, Геннадий. Мынау үлкен мәселелерді қозғап шықтыңыз. Киноиндустрия дегеніңіз енді қазіргі күнгі ол үлкен күш, ол жаңағы эмоция да береді, бірақ ойда салады адамдарға. Және де жаңағы біз айтып отырған, біз аңсап отырған мынау бірегейлікті қалыптастырады. Жаңағы жас балалардан бастап үлкен қарияларға дейін сондай жақсы нәрселерге қазір сусындап қарайтындай сондай мүмкіндік бар. Өйткені жаңағы сіз айтқан фильм шынымен де өте қызықты. Жаңа бұл фильмнің шетелдік та бір үлгісі бар. Итальяндық семья, қателеспесем, американдық кино бар осындай тағы. Француз. Мен қателеспесем, баласы бір несі, бір күйеу баласы еврей, бір күйеу баласы Израиль, еврей, біреу араб, үшіншісі тағы бір мұсылман, Африка елінен келген. Ана жер қызық болды оларды. Кешіріңіз, сөзіңізді бөлсем. Енді біздің де уақытымыз аяқталып келе жатыр. Сіздің әңгімеңізді тоқтатуға да қимай отырмын. Өйткені қанша көбірек отырсақ, сонша қызықты идеялар туындай беретін секілді. Сондықтан айтқан армандарыңыз орындала берсін, атқарып отқан қызметіңіз сәтті болсын. Ең бастысы осы үлкен біздің биылғы қойып отқан алдымызға мақсатымыз үлкен жобаларымыз іске ассын, және де шынымен де елдің бірлігіне, біздің еліміздің өркендеуіне, біздің азаматтардың білімді болуына, жан-жақты болуына, басқа тілдерді де меңгеруге және өз мәдениетінен де тыс қалмауына мүмкіндік беретін жобалар болсын. Осы келген уақытыңызды бөліп бізбен бүгін әңгімелескеніңізге көптен көп рахмет. Әлі де кездесеміз деп ойлаймын. Және де бүгінгі айтылған әңгімелер біздің көрермендердің, тыңдармандардың да ойынан шығар деп ойлаймыз. Бізбен болғандарыңыз үшін көп рахмет. Осымен бүгінгі Тамырлас подкастымыз аяқталды. Қош сау болыңыздар.